Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жатыр бұлшықетінің жиырылу белсенділігі мен тонусына әсер ететін дәрілер. Сабақты жүргізуші фармакология пәнінің оқытушысы Жаскен Дана Қуанышқызы. Сабағымыздың мақсаты жатыр бұлшықетінің жиырылу белсенділігі мен тонусына әсер ететін дәрілермен танысу, олардың әсер ету механизмдерін, қолданылуын және жанама әсерлері мен қолдануға болмайтын жағдайларын білу. Жатырдың бұлшықетті жүйесі миометрия деп аталады. Миометрияның тонусы мен секреторлы белсенділігін нейрогуморальды механизмдер реттеп отырады. Миометрияда М халіна рецепторлар, альфа және бета 2 адрена рецепторлар орналасқан. Миометрияның секреторлы белсенділігіне сонымен қатар эстроген, окситоцин және простагандин қуаттандырғыш әсер көрсетеді. Миометрияның жиырылғыштық қызметін фармакологиялық тұрғыдан реттеу ол жатырға нейрогенді немесе гуморальды әсер ететін түрі өзгерген эндогенді заттар мен препараттар қолдануға негізделеді. Жатыр бұлшықетінің жиырылу белсенділігі мен тонусына әсер ететін дәрілердің жіктелуі. Біріншісі уторостимуляторлар тобы. Миометрияның жиырылу белсенділігін қуаттандыратын дәрілер. Екіншісі уторотониялық дәрілер. Миометрия тонусын жоғарылататын дәрілер тобы. Үшіншісі такалитикалық дәрілер. Миометрияның жиырылу белсенділігі мен тонусын төмендететін дәрілер. Біріншісіне тоқталатын болсақ, жатыр бұлшықетінің жиырылу белсенділігін қуаттандыратын дәрілер, яғни уторостимуляторлар. Олар өз кезегінде екіге бөлінеді. Біріншісі окситоцин тобының препараттары, яғни гипофиздің артқы бөлігінің гормоналды препараттары. Дәрілік препараттары окситоцин, метилокситоцин, дезаминоокситоцин, питуитрин және гефатоцин негізіндегі дәрілік препараттар. Екінші тобы простагландиндер тобының препараттары. Динапрост және динапростон негізіндегі дәрілік препараттар. Осының бірінші топшасына тоқталатын болсақ, миометрияның жиырылу белсенділігін қуаттандыратын дәрілік препарат окситоцин препараты. Окситоцин миометрия мембранасының жасушаларында калий иондарының өткізгіштігін жоғарылата отырып, әсер потенциалын азайтып, қозуды күшейтеді. Окситоцин жүктіліктің соңғы айларында, әсіресе босану кезінде сезімтал болып келеді. Окситоцин мерзімінен бұрын су кеткенде тиімді. Миометрияда окситоцинның әсерін эстрогенді гормондар күшейтеді. Окситоцин сүт бездерінің секрециясын жоғарылату әсерін бере алады. Босануды шақыру және қуаттандыру үшін минутына 8-40 тамшыға дейін күретамырға тамшылатып енгізіледі. Босанғаннан кейінгі жатырдан гипотониялық қан кетуді тоқтату үшін бұлшықетке енгізіледі және жатырдың атониясында толғақты қуаттандыру үшін тағайындалады. Жамбас пен ұрықтың өлшемі сәйкес келмеу кезінде, ұрықтың көлденең және қиғаш орналасуында, жатырдың жыртылу қаупінде, кесір тілігінен кейінгі жатыр тыртығында қолдануға болмайды. Шығарылу формасы 5 әсер бірліктегі 1 мл-лік ампуладағы ерітінді түрінде. Дәріханадан босатылуы рецептпен. Метилокситоцин дәрілік препараты окситоцинның синтетикалық аналогы. Әсері, қолданылуы, қолдануға болмайтын жағдайлары окситоцинге ұқсас болып келеді. Дезаминоокситоцин 50 әсер бірліктегі таблетка түрінде шығарылады. Босануды күшейту үшін трансбуккальды жолмен, яғни ұртқа енгізіледі. Әр 30 минут сайын бір таблеткадан. Сонымен бірге босанғаннан кейінгі кезеңде жатырдың инволюциясын, яғни қайтадан дамуын тездету үшін лактацияны қуаттандыру үшін қолданылады. Питуитрин препараты жануарлар гипофизінің артқы бөлігінен алынатын сулы сығынды. Құрамында окситоцин және вазопрессині бар. Ағзада судың сіңірілуін төмендетіп, артериялық қан қысымын жоғарылататын әсері бар. Антидиуретикалық қасиетіне байланысты қантты емес диабетте және энурезде қолданылуы мүмкін. Жанама әсерлері артериялық қан қысымының жоғарылауы. Қолдануға болмайтын жағдайлары гипертониялық ауруларда, айқын атеросклерозда, миокардитте, сепсисте, тромбофлебитте және жүктіліктің нефропатиясында қолдануға болмайды. Ол питуитрин, яғни ампуладағы ерітінді түрінде шығарылып, толғақты күшейту үшін 0,12-0,25 мл әр 15-30 минут сайын 4-6 рет терасына немесе бұлшықетке енгізіледі. Жатырдан гипотониялық қан кетуді алдын алу және тоқтату үшін 1 мл-лік бұлшықетке және 1 мл-лік 500 мл глюкоза ерітіндісімен араластырып, күретамырға тамшылатып енгізіледі. Ал энурез және қантты емес диабетте 1 мл-ден бұлшықетке тағайындалады.
Жатыр бұлшықетінің жүйелі белсенділігін қуаттандыратын дәрілердің екінші тобы, простагландиндер тобы, дәрілік препараттары динапрост және динапростон негізіндегі дәрілік препараттар. Жалпы простагландиндер ағзаның барлық мүшелері мен ұлпаларында түзілетін жартылай қаныққа май қышқылдарының туындысы болып табылатын биологиялық белсенді заттар. Простагландиндердің E және F түрі миометрияның тонусы мен жиырылу белсенділігіне күшті қуаттандырғыш әсер көрсетеді. Простагландиндерді босануды қоздыру және қуаттандыру үшін, сонымен қатар медициналық көрсеткіші бойынша жүктіліктің соңғы айларында оны тоқтату үшін қолданылады. Жанама әсерлері лоқсу, қысу, іш өту, тахикардия, бронхоспазм, аллергиялық реакциялар және күретамырға енгізген кезде флебиттер пайда болуы мүмкін. Қолдануға болмайтын жағдайлары жүрек қан тамыр жүйесінің ауруларының ауыр түрлерінде, бауыр, бүйрек, қан жүйесінің ауруларында, бронх демікпесінде, глаукомада және эпилепсияда қолдануға болмайды. Дәрілік препараттары энзапрост және припидил деген дәрілік препараттар ультрастимуляторлар тобына жатады, миометрияның жиырылуына алып келеді, сонымен бірге жасушалық байланыстар түзілуін туындата отырып, простагландиндердің миометрия сигналдарының берілуін жақсартады. Жатырда окситоцин рецепторларының пайда болуы мен олардың санының артуына ықпал етеді. Қолданылуы өз бетінше басталып аяқталмаған түсік тастауда, ұрықтың жатырда өлуінде, жүктілік кезінде ультрадыбыстық зерттеу немесе қазіргі заманғы перинатальды диагностика құралдарының көмегімен анықталған ұрықтың өмірмен үйлесімсіз ауыр ақаулары кезінде қолданылады. Сақтау шарттары 15 градустан төмен температурада және балалардың қолы жетпейтін жерде. Босатылу шарты рецептпен. Жатыр бұлшықетінің жүйелі белсенділігі мен тонусына әсер ететін дәрілердің екінші тобы утеротониялық дәрілер, яғни миометрияның тонусын жоғарылататын дәрілік препараттар. Олардың өзі қаракүйе алкалоидтарының препараттары, яғни эргометрин, метилэргометрин, эрготамин, эрготал негізіндегі дәрілік препараттар, синтетикалық препараттары, катарнин хлориді және фитопрепараттары, қалақай, мыңжапырақ, жалбыздыкен және тағы басқа да. Осылай топтарға бөлінеді. Бірінші тобына тоқталатын болса, қаракүйе алкалоидының препараттары. Бұл препараттар миометрияның жиырылуын сиректетін заттар. Ол кезде қан тамырлары қысылып, қан кету тоқтайды. Утеротониялық дәрілер босанғаннан кейінгі және гипо және атониялық қан кетуді тоқтату үшін, босанғаннан кейінгі және түсіктен кейінгі жатырдың инволюциясын тездету үшін, жатырдан гинекологиялық қан кету кезінде қанды тоқтату үшін қолданылатын дәрілер тобы. Жүктілікте және босануда қолдануға болмайды. Ал эрготаминді стенокардия кезінде, гипертониялық аурулар кезінде, атеросклерозда, тромбофлебитте, сепсисте, бауыр және бүйрек қызметінің бұзылыстарында қолдануға болмайды. Жанама әсерлері осы эрготаминде көп байқалады: лоқсу, құсу, іш өтуі, әлсіздік, бұлшықеттердің ауырсынуы. Метил эргобревин деген дәрілік препарат ампуладағы ерітінді түрінде шығарылып, бұлшықетке күретамырға, яғни парентеральды жолмен енгізуге арналған дәрілік препарат. Дәріханадан босатылуы рецептпен. Келесі утеротониялық дәрілік препараттар тобы ол синтетикалық препараттары. Бұл жерде катарнин хлориді деген дәрілік препарат бар. Бұл қаракүйе алкалоидтарының препараттарына ұқсас, бірақ әсері жағынан оларға әлсіз әсер көрсететін дәрілік препарат. Яғни эргометрин, метилэргометрин, эрготал дәрілік препараттарынан синтетикалық жолмен алынатын дәрілік препарат. Фитопрепараттарына тоқталатын болсақ, мыңжапырақ дәрілік препараты астралар тұқымдасына жататын көп жылдық өсімдік. Бұл утеротониялық дәрілік препараттардың табиғи препараты. Қолданылуы босанғаннан кейін кезіндегі қан кетуде, жатырдың субинволюциясында және менорагияда қолданылады. Қолдануға болмайтын жағдайлары жүктілік кезінде қолдануға болмайды. Көбінесе фитопрепараттар профилактикалық мақсатта тағайындалады. Жатыр бұлшықетінің жиырылу белсенділігі мен тонусына әсер ететін дәрілердің келесі тобы токолитикалық дәрілер. Миометрияның жиырылу белсенділігі мен тонусын төмендететін дәрілер. Олардың өзі бета-2 адреномиметиктерінің препараттары, фенотерол, сальбутамол, тербуталин деген дәрілік препараттар. Екінші тобы гестагенді препараттары, прогестерон, оксипрогестерон капронаты, аллилэстренол және әртүрлі препараттары, магний сульфаты, ношпа, натрий оксибутираты. Осындай топтарға бөлінеді. Бірінші тобына тоқталатын болсақ, бета-2 адреномиметиктер тобының препараттары. Бета-адренорецепторларды қуаттандыру нәтижесінде миометрияның тонусы мен жырылу қызметін төмендетеді. Бета-адреномиметиктер айрықша токолитикалық әсері бар бірден бір дәрілік заттар тобы. Жақсы қабылданады және ұрық пен жаңа туған балаға ешқандай кері әсері болмайды. Күретамырға енгізуден бастайды,
содан соң бұлшықетке және пероральды еңізумен жалғастырылады. Жүктілікті көтере алмаушылықта, мезгілінен бұрын босану қаупінде, босану кезіндегі операцияға дайындау алдында қолданылады. Жаңа мәселелері тахикардия, қолдың дірілдеуі, бұлшықеттің әлсіздігі, артериялық қан қысымының төмендеуі, терлеу, тынышсыздық және лоқсу байқалуы мүмкін. Қолдануға болмайтын жағдайлары жүрек ақауында, жүрек ырғағының бұзылысында, тиреотоксикозда және глаукомада. Дәрілік препараттары фенотерол, тербуталин, сальбутамол барлығы ингаляциялық жолмен енгізілетін аэрозоль түрінде шығарылады. Дәріханадан босатылуы рецептпен. Келесі тобы гестогенді препараттар. Гестогенді препараттарының ең негізгі препараттарының бірі ол прогестерон. Халықаралық патенттелмеген атауы прогестерон, дәрілік түрі инъекцияға арналған майлы, әртүрлі пайыздағы ертінді түрінде шығарылады. Жатыр бұлшықеттерімен түсіктерінің қозғыштығы мен жерлығыштығын азайтып, сүт бездерінің ұшындағы элементтердің дамуын көтермелейді. Қалыпты эндометрия дамуына ықпал етеді. Қолданылуы анамерияда, анавуляторлық жатырдан қан кетуде, эндокриндік бедеулікте, оның ішінде сары дененің жеткіліксіздігінде, жүктіліктің мерзіміне дейін жетпеуі кезінде тағайындалады. Сақтау шарттары 15-25 градусқа дейінгі аралықтағы температурада және балалардың қолы жетпейтін жерде, жарықтан қорғалған жерде сақталуы тиіс. Босатылу шарты дәріханадан рецептпен. Токолитикалық дәрілік препараттардың келесі тобы ол әртүрлі препараттар, яғни магний сульфаты, носпа, натрий оксибутираты. Бұл дәрілік препараттар қосымша ем ретінде тағайындалатын дәрілік препараттар. Мысалға, носпа, яғни дратаверин негізіндегі дәрілік препараттар анальгетик болғандықтан ауырсыну сезімін басады. Ауырсыну сезімін басу арқылы жатыр бұлшықетінің жиырылу белсенділігі мен тонусын төмендету әсерін бере алады. Натрий оксибутираты наркоз шақыратын дәрілік препарат, яғни ол да бұлшықеттердің босаңсуына, адамның тынышталуына көмектесетін дәрілік препараттар. Яғни әртүрлі препараттары қосымша дәрілік препарат ретінде тағайындалады. Бүгінгі тақырып осы. Егер тақырып түсінікті болса, келесі сабақты бекіту тапсырмаларына көшеміз. Сабақты бекіту тапсырмасы біріншісі дәрілер топтарымен сәйкестендіру. Яғни жоғарыда көрсетілген топтар мен дәрілік препараттар берілген, соларды бір-бірімен дұрыс сәйкестендіру қажет. Бірінші бағанда дәрілік препараттардың топтары, екінші бағанда дәрілік препараттардың атаулары. Осыларды бір-бірімен дұрыс сәйкестендіріп, күнделікке жазу қажет. Сабақты бекіту келесі тапсырмасы ол дәрілік препараттар мен кестелерді толтыру. Тек дәрілік препараттармен ғана емес, топтарымен, топшаларымен осы кестені толықтай толтыру қажет. Яғни, биометрияға әсер ететін дәрілердің 3 тобын сабақтың басында айтып кеткен болатынбыз. Сол 3 тобының әрқайсында топшалары кездеседі және әрқайсының өзіне тән дәрілік препараттары бар. Соларды жазу арқылы осы кестені толықтай толтыру қажет. Келесі тапсырма 0,1%-дық 1 мл синестрол ерітіндісін 10 ампулада босат, бұлшықетке енгізу үшін. Рецепт шарты берілген, осы шарт бойынша дұрыс жазған рецепті табу қажет. Номері 1-ші рецепт, немесе номері 2-ші рецепт. Не себепті сол рецепті, яғни не 1-ші, немесе 2-ші рецепт таңдадыңыз, оны да түсініктеме ретінде жазып кетуіңіз қажет. Яғни дұрыс рецепт екендігіне сіздің дәлеліңіз болуы қажет. Сабақтың барлығы түсінікті болса, сабаққа кері байланыс жасап жіберіңіздер. Кері байланыс, яғни бүгінгі сабақта алған әсерлеріңіз. Ойды аяқтау арқылы кері байланыс жасауға болады. Бүгін мен білдім. Бүгінгі сабақта не білдіңіз? Соны жазып кетіңіз. Қиындық тудырды. Қандай мәселелер қиындық тудырды бүгінгі сабақта? Мен үйрендім. Нені үйрендіңіз? Қандай дәрілік препараттарды үйрендіңіз? Қандай бүгінгі жатыр бұлшықетінің жиырылуы мен белсенділігіне, тонусына әсер ететін қандай дәрілік препараттарды білдіңіз, соларды жазып кетсеңіз болады. Қолыңнан келді, қолыңыздан не келеді бүгінгі сабақ бойынша? Осы ойды аяқтау арқылы кері байланыс жасасаңыздар.
Егер барлығы түсінікті болса, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.